Пушкин алаңында Құдайдай ақын туады сірә тектіден, Пушкинді көрген Құдайды көрді деп білем. Құдайы Құдай, аласа бойлы ол бірақ, арғымақ еріні тұратын түсіп салбырап. Дантес пе? Дантес болатын ұзын сыптығыр, қанымен сөлін алғандай сығып мықты бір. Наталья құсы сұлулығымен арбайтын, Наташа деуге ешкімнің аузы бармайтын. Сәулетті залдай біткені жаңа салынып, даңқына нұрлы жүретін жарым алынып, басқалар жақын келе алмай тайып сырғанап, қанжарын қайрап қарайтын ақын ұрлана. Мырзамау, мырзам, айтсаңшы неге бөгілдің, басқалар түгіл, мен ғашық болдым, мен өлдім. Арбайтын жұртты арақпа өзі, наша ма? Ал арақ болса көтеремі оны ашадам. Ақ білек анау, ақ тамақ анау, ғажап көз, күмбездей егіз ғажап төз, анау қасап төз. Қаңтардың кеші ашынса құлын гәп барда, қарынын ұстап құлады құдай аққарға. Кек алды сөйтіп, кек алу оның қызықта, кек алмас бұлай дуэлші патша бұзықта. Бұрынды соңды кек алған емес бұлайша, кек ала білді ол, кек ала білді құдайша. Жауыздың оғы Пушкинді жалғыз қонсынып, жайрата берді жолдасты досты қонсыны. Жайрата берді ол таубап сайдан саладан, нысана болды біз білмей жүрген санадам. Әйнектен түскен бір шаршы нұрға жиналып, Конюшенныйда күңіренді халық қиналып, жүз жылдан кейін кәрісі жасы балғында күңіреніп тұрды басқа бір әйнек алдында. Жиналды халық ақыным көріп қалсам деп, жиналды халық кірпігін жасқа малсам деп, жиналды халық ең асыл сөзін расында егіліп тұрып айтсам деп қабір басында. Иығы түскен, сәлен кіш тартқан күйіктен, қалпағын алып қарайды ол бізге биіктен.